Сәлем достар, сендермен бірге Ерасыл. Бүгін біз сіздерге 2012 жылы түсірілген Синистр киносының қазақша негізгі желісін айтатын боламыз. Бұл туындының режиссері Скотт Дерриксон. Бұл режиссер біз білетін Шесті демон оф Эмили Роуз, Доктор Стрэнджер деген киноларға да режиссерлік қызмет атқарған. Синистр киносы көптің арасында өте қорқынышты кино деген атқа ие болған, және көптің көңілінен шыққан туынды. Оны Rotten Tomatoes пен IMDb бағалауынан байқауға болады. Бұл кинода оқиға көбінесе бір локацияда өрнісе де, іш пыстырмайтын оқиға қорқынышты кадрларға толы, және музыка өте керемет. Айтпақшы достар, мен Инстаграмға қалай сурет салу керек екенін біліп алдым, сондықтан да менің Инстаграмға тіркеліп қойыңыздар, енді ол жаққа мен белсенділікті арттыратын боламын. Бүгінгі видео өте қызықты болады деген ойдамын, сондықтан да алдын ала тегін лайкты аямай басып, арнада жаңадан болсаңыз міндетті түрде мына тіркелу батырмасын басып, жаңа шыққан қоңыраушаны басып қойыңыз. Ал енді біз бастаймыз. Кино 4 адамды ағашқа асылдырып өлтіріп жатқан кадрмен басталады. Яғни әлдекім Стивенсондар отбасын осылай өлтірген. Одан біз жаңа үйге көшіп келіп жатқан отбасыны көреміз. Үйдің кенжесі Ashley өз әдетімен жаңа үйге келер келместен қабырғаға сурет салып тастапты. Әрине, оған әкесі Элисон доғар деп тоқтатады. Одан біз бұл отбасының көшіп келіп жатқан үйі әлгі кино басталарда шығатын Стивенсондар отбасының үйі екенін білеміз. Бұл кинодағы басты кейіпкер Элисон. Ол жазушы, бірақ жай ғана жазушы емес. Ол құпиясы ашылмаған, полицейлер зерттей алмаған қылмыс оқиғаларды өзі зерттеп, кітап қылып жазатын жазушы, яғни криминал трагедияны жазады, және соңғы кітабы 10 жыл бұрын жазылған «Кентукидің қаны». Сөйтіп тұрған кезде шериф келеді. Элисон жалпы полицейлерді ұнатпайды, өйткені олар өз ісін дұрыс жасамайды деп санайды, және оны кітапқа да жазған. Шериф Элисонға бұлай кітап жазуын доғару жайлы пікір айтады, және бұл жерден кетуін де сұрайды. Өйткені шериф Элисонның бұл жерге әлгі 4 адамның өлімін зерттеуге келгенін біледі. Осы әңгімеден біз Стивенсондар отбасының 4 адамы өліп, бір кенже қызы іс-түссіз жоғалып кеткенін білеміз. Ол қыздың аты Стефани. Әрине, Элисон шерифтің сөзін елемейді. Одан Элисон үйге заттарды кіргізіп жүріп, шатырдан бір қорап тауып алады. Ішінде таспалар мен проектор бар екен. Кешкісін біз отбасы мүшелерімен таныс боламыз. Әкесі Элисон, мамасы Трейси, шашы ұзын балақай, яғни айтқанда ұл балақай, Тревор, кішкене қыз Ashley. Және біз Элисоннан басқа ешкім бұл әлгі Стивенсондар отбасының үйі екенін білмейтінін білеміз. Біз тағы қылмыс болған үйге келген жоқ шығармыз. Жоқ әрине. Шын айтасың ба? Шын айтам. Элисонның әйелі күйеуінің жазатын трагедия, криминал кітаптарын ұнатпайды. Ол қалыпты өмірді сүргісі келеді. Одан Элисон түнде жұмысқа кіріседі, және оның есіне әлгі тауып алған қорап түсіп кетеді. Сөйтіп ол бір таспаны ойнатып қалады. Басында бейнеде жай ғана бір отбасының күліп ойнап жүрген кадрлары шығады. Ал соңында біз кино басында көрген Стивенсондар отбасын көреміз. Одан Элисон келесі таспаны ойнатады. Ол бейнеде де басында тағы бір отбасы күліп ойнап жүрген бейне болатын. Ал соңына қарай машина ішінде қол аяғы байланған отбасы мүшелерін машинамен қосып өртеп жіберген кадрды көреміз. Элисон бұндай қылмыстың үлкен айғағын көріп, полицияға қоңырау шалмақшы болады, бірақ әлгі шерифтің айтқан сөздері есіне түсіп кетеді. Сөйтіп ол бәрін өзі зерттеуге шешеді. Одан Элисон келесі бассейн мерекесі деген таспаны ойнатқай жатып, бір түрлі дыбыс естіп, тоқтап қалады. Элисон кішкене қызына барады. Мүмкін ол дәретхананы таппай жүрген шығар деп ойлайды, бірақ ол ұйықтап жатады. Одан Элисон бір қорапты көреді.
және оның ішінен баласы Тревор шығып келеді. Элисонның баласы Тревор айкезбе екен. Анда-санда осылай ауырып тұрады екен. Одан Элисон әлгі таспаны көруге кетеді. Бұл бейнеде тағы бір бөлек отбасы бассейнде шомылып ойнап күліп жүреді. Одан әрине сұмдық жағдайға ауысады. Оларды біреу төсектерге байлап бассейнге түсіреді. Осылай тұншықтырып өлтіреді. Және бейнеде бассейнде бір қорқынышты адам секілді бір нәрсе түсіп қалыпты. Одан Элисон келесі бейне таспаны көреді. Және ол бейнеде әлдекім бір тағы бір бөлек отбасыны төсекке байлап, пышақтар мен мойындарын кесіп тастайды. Осылай оларды өлтіреді. Элисон барлық бейнені өз камерасына түсіріп алған еді. Және ол бейнелерді жақсылап қарап отырып, қабырғадағы бір түсініксіз белгіні байқайды. Және Элисон бейнеден бұл отбасының аты жөнін тауып алады, сөйтіп оны Google-дан іздейді. Және ол бұл отбасыны әлдекім біреу өлтіріп, және жалғыз 10 жасар баласының із-түссіз жоғалып кеткенін жайлы біліп алады. Сөйтіп тұрғанда үйдің жарығы өшіп қалады, және шатырдан бір түрлі бір дыбыстар шығады. Элисон телефонға видео жазып, пышақты қолына ұстап шатырға қарай барады. Ол шатырдан жыланды көреді, және әлгі проектордың болған қораптың қақпағын тауып алады. Ол қақпақта бір суреттер бар екен. Ол суреттерде әлгі өлім құшқан отбасылардың қалай өлгені бейнеленген екен, және барлық суреттерде бір белгісіз мистер Буги деген адамды сызған. Сөйтіп тұрғанда Элисон шатырдан құлап түседі. Таңертең ол аяғын таңғызып, және өзінің фанаты жас полициямен танысады. Ол полиция Элисонға көмектескісі келетінін айтады. Сөйтіп Элисон оған әлгі өлген отбасылардың қылмысы жайлы көбірек мәлімет тауып келуін сұрайды. Элисонның ойында тек тағы бір хит кітап жазу, 10 жыл бұрынғы жетістігін қайталау ғана бар. Сөйтіп Элисон жұмысқа кіріседі, және ол бейнені тексеріп отырып, тағы да бір әлгі қорқынышты белгісіз адамды көреді. Және ол барлық бейнелерді тексерсе, бәрінде әлгі адам бар. Содан Элисон әлгі фанатымен сөйлеседі. Ол әлгі машинада жанып кеткен отбасы Сакраментода өмір сүргенін айтады, және олардың 9 жасар баласы із-түссіз жоғалып кеткен екен. Және әлгі пышақпен бауыздалып өлген отбасы Эсти Луизда өмір сүрген. Солай ол Стивенсондар отбасы бұл жерден бұрын әлгі пышақпен бауыздалып өлген отбасының үйінде тұрғанын біледі. Және Элисон әлгі өзі телефонмен түсірген видеоны жақсы қараса, онда белгісіз кішкентай балалардың қолы түсіп қалыпты. Сол түні Элисон тағы бір түрлі дауыс естіп тұрып қараса, проекторды біреу қосып кетіпті. Солай Элисон далаға шықса, баласы Тревор тағы айкезбелікпен тұрып кеткен екен. Осы сәтте Трейси қатты ашуланады. Тревор бұрындары бұндай жиі ауырмайтын. Мына үйден кетейікші дейді, бірақ Элисон не болса да бұл кітапты бітіруді ғана көздеді. Бұл менің соңғы мүмкіндігім деп санады, сондықтан ол Трейсиге көндігіне мәжбүр етті. Ертеңінде әлгі фанат полицей Элисонға тағы біраз мәліметтерді алып келеді, және Элисон оған өзінің жұмысын көрсетеді. Және Элисон бұл өлген отбасыларға бір ортақ нәрселер бар екенін айтады. Әрқайсысының бір баласы жоғалып кеткен. Және барлық оқиғалар болған жерлерде мына бір жұмбақ белгі бар дейді. Кешкісін Элисон соңғы таспадағы бейнероликті көреді. Ол бейнероликте басында жай ғана отбасының бейнесі болатын. Соңына қарай біреу шөп қырқатын машинамен түнде аулада жүреді. Одан Элисон фанат полицейдің айтқаны Джонс деген тарихшы профессорға хабарласады. Джонс оған барлық осы қылмыс көріністерінің белгісі бұтқа табынушылықпен, бір қандай да бір тылсым күшке сыйынумен байланысты дейді, және ол ертедегі бір аңызды айтады. Кезінде Багул деген балалардың әруағымен қоректенетін әзәзіл болған. Бірақ Джонс бұл қылмыстарға әлдекім бұл аңыздың атын жамылып, өзінің стилі қылып жүрген бір маньяк шығар деп айтады. Одан Элисон ұйқыға кетеді. Түнде тағы проектор өз-өзімен қосылып кетіпті. Элисон қолына зат алып үйді аралайды. Және сол кезде біз әлгі жоғалып кеткен балалардың елесін көреміз.
Сол кезде үйдің кенжесі Ашлей, әлгі Стивенсондар отбасының жоғалып кеткен Стефани атты кішкене қызының елесін көреді. Элизин ештеңе таппай ұйықтап қалады. Таңертең әлгі полиция келеді. Элизин полицейге өзінің бір тылсым нәрселерді көріп, естіп жүргенін айтады. Бірақ полицей, мүмкін сіз күйзелістен болып, шаршап көзіңізге бірдеме елестеп жүрген шығар дейді. Сол кезде кішкене қыз Ашлей қабырғаға әлгі Стефанидің суретін салып тастапты. Бұны көрген анасы Ашлейден ашалап сұрайды. Ал Ашлей, бұл Стефани деген қыз, ол осы жерде өмір сүрген дейді. Сол кезде Трейси Элисон тағы қылмыс болған үйге әкелгенін түсінеді. Сөйтіп екеуі қатты дауласып қалады. Сол түні Элисон тағы бір түрлі дауысты естіп тұрады және шатырдан бір жарық түсіп тұрады. Барып қараса әлгі жоғалып кеткен елес балалар проектормен бір видео көріп отыр екен және оған багул көрінеді. Және әлгі қорап төбеден құлап түседі. Содан Элисон таспалармен қорапты өртеп жібереді және әйеліне балаларды оят, біз бұл жерден дәл қазір кетеміз дейді. Сөйтіп олар түнімен көшіп кетеді. Солай олар өз бұрынғы үйіне көшіп келеді. Элисонға профессор Джонс Багул жайлы ертедегі суреттерді көрсетеді. Және профессор оған Багул бұл символдарды адамдарға жаман нәрсе жасату үшін қолданатын дейді. Мысалы, өз отбасының қанын төккізу үшін. Элисон бұл бір бәледен құтылғысы келіп, барлық файлдар мен мәліметтерді өшіріп тастайды. Және Элисон өз үйінен әлгі қорапты тауып алады және жаңа бір таспа пайда болыпты. Және сол кезде фанат полиция қоңырау шалып, әлгі өлген 5 отбасы түгелмен әлгі үйде тұрған, одан анда-мында көшіп кеткен дейді. Одан Элисон әлгі жаңа таспаны көреді. Ол видеода әлгі өлген отбасылардың үсті-үсті жоғалып кеткен балалары отбасыларын өздері өлтірген болып шығады. Одан Элизаның басы айнала бастайды. Сөйтсе кішкене қызы Ашли оның кофесіне у қосып беріпті. Сөйтіп Элизан талып құлап қалады. Элизан есін жиса, әйелі Трейси, ұлы Тревор бәрінің қол аяғы байланған еденде жатыр екен. Одан Ашли қызы келіп, оларды балтамен өлтіреді. Және ол өз әдетімен қабырғаға суреттерді салады, бірақ осы жолы отбасының қанымен. Одан оны Багул алып кетеді. Осылай кино аяқталады. Және де достар, бүгінгі біздің видео да аяқталды. Егер видео сізге ұнаса, міндетті түрде лайк басып, арнаға тіркеліп, және жаңа шыққан қоңыраушаны басып ұмытпаңыз. Және өз ой пікіріңізді міндетті түрде комментарияға қалдырып кетіңіз.